әнеміне дегенше әншілерді де қорытындылайтын сәтке келіппіз. Иә, сахнаға кімнің шықпағанын «Мен қазақпын» мегажобасын үзбей көретін ағайын жақсы біледі деп ойлаймын. Әрине, финалға өткен үштіктің бірі Рауан Әбілбаев қалды. Алматы қаласының намысын қорғап келген Рауан Кенен Әзірбаевтың «Бозторғай» әнін шырқаймын дейді. Қарсы алыңыздар, Рауан Әбілбаев. Қақымызды қысып отырайық. Ол мені қарсыласын десе. Ал, бисмиллахи рахман рахим, Рауан. Қарапайым, қарапайым киіндір, Рауан әдім жарасын. Жарасын де. Жаным рахаттана дос, бос торғай тыңдасам. Балалық шағым көз алдым елестейді, мен де қой бақтым ғой. Бос торғай шырылдайсың, жерге түспей ол. Әй, сау бол! Мен жүрмін кешке бүдейін тама. Қарайтын қабағыма еш адам жоқ. Бел шешіп төсегімді бір жатпадың ма. Қымбатты қазылар алқасы, үш әншіні де тыңдадыңыздар. Салыстырмалы түрде пікірлеріңізді білсек деген.
ниет болып тұр олай болса. Ұлжан ханым, сізден бастасақ. Бүгінгі өнер орындауы да жаман емес. Енді әрине, мынау финал болғаннан кейін бір қобалжу бар өзінде. Сол қобалжуын байқатып қойып отыр осы жерде. Дегенмен, жақсы, менің көңілімнен шықты. Рахмет, Ұлжан ханым. Айгүл ханым, сіздің пікіріңізді білсек. Бозторғай деген өте қиын, әншінің әншісі орындайтын ән негізінде бұл. Енді сенде қобалжу бар екен белгілі, арасында петух кетіп қалғатыр енді, өзің байқадың. Және де жоғарғы дыбысыңда, сен ғана жоғарғы дыбысыңда, елей, сен кішкене төмен алуың керек бет, жоғарғы дыбысыңда, ха, деп бітіре салдың да, жоғары жағында. Еткізуің керек етті, ғана басын, ең соңғы шағамен. Жоғардағы бас буынның дыбысын бірдей ұстауың керек еді. Ол әншінің әншілігі сонда көрінеді. Сен өте қиын негізі не алдың, жаңағы әнді алдың. Сол және де айтайын дегенім, мына Бозторғайда сен кішкене желдіртіп жіберген сияқтысың да. Абыл деген қарын ашып кәдімгідей Бозторғайға зарын айтып отырған кененнің әні ғой. Мен жүрмін кешке дейін тамақ ішпей деген сөздің өзін. Әйдірадаңдың деп бір желдіртіп жіберген сияқты болдың. Кішкене сол. А, бірақ сенің табиғатыңда, енді әр адамның өзінің табиғаты болады ғой. Сен табиғатыңда мына қайғылы әндерден көрі мына көңілді әндерді өте жақсы орындайтын сияқтысың негізі. Себебі сен техникалық мүмкіндігің соған жетіп тұр да. Соны айтқым келеді. Рахмет, Мұрзатай аға. Мына қыздардың қай жерден мен тауып отқанын білмеймін мен. Артынтыдым, бертінтыдым, рауынан мен таба алғанмын. Жақсы екен, жақсы айтып шықты. Қошеметтеріңіз. Я қымбатты көрермен, сонымен соңғы термешіміз қалды. Қазір Аллажардың әншілермен сұхбатын тыңдайық, одан соң термешілердің сайысын қорытындылайтын боламыз. Рауан өз бір қалыпты көп өзгермейтін жігіт қой. Мақтаса да, мен айтса да бір қалыпты барлығын әдемі таза қабылдайды. Отыраға шы, Рауан. Біз қатты ойымдадық шын айтса. Сен бір даусыңнан бір кіт кеткен жерің болды ғой. Башымызды жерден жұлып алдық қой. Дем орнып қой қойды ма? Дем орнып қойғанда. Көтеріп демін башын. Көтеріп қобалжу ғой. Оның бәрі. Қатты қобалжу кеттің ба? Иә, қобалжу бар. Енді оңай ма? Финалға келіп тұрсың ғой сен. Енді бұл жерде Кененнің әнін айтқаннан кейін Мырзатай ағаның көңілінен шығу өте қиын. Сондықтан да бір қуанып отырған Мырзатай ағаның көңілінен шыққан. Жалпы мектепті көрсете білдіңіз ғой негізі. Жоғарғы деңгейде шеберлікпен орындады, иә? Иә. Бізге ұнады ғой қостарымыз. Енді ол жаңағы дауысының кілт кеткен жері ол сенің кінәң емес. Бұл жерде сенің саған қаншама ол жерде жарық түсіп тұр ана жерде. Жоқ жер құп құрғақ болып кетеді. Қаншама камера қарап тұр саған. Қаншама ел, халық алдыңда үлкен қазылар алқасы отыр. Кенен Әзірбаевтың қасында 11 жыл жүрген Мырзатай ағамыз отыр. Сондықтан Мырзатай ағаның алдына барып Бозторғайда айту деген ерлік, сен жүрегі жұтқан әнші екенсің.